Так, мыналар азанмен не дейді өзі? Мені азанмен оятып, есіктің бәрін тақ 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 еткізіп, миымды ашытып жіберді. Так, чё там, житель, не болды? Ей. Ей, короче, Дулат, саған сенен бір көмек керек болып тұр. Все, қандай айта берсей. Все, короче, саған бірдеңе бар еді, сен жүрсей менің артымнан. Не көмек керек, тез айтшы маған. Уақытым жоқ, ұйықтауым керек, әлі жұмыстарым бар менің. Короче, сенің көмегің керек болып тұр. Анау біздің ауылдың бірақ су құятын құдығы бар ғой. Соның ішінде су бітіп қалды. Сен бізге соның ішінде су бітіп берші. Су бітіп қалды дейсің ба? Иә, барып қазір. Мақұл, жарайды қазір. Біраз сен күте тұршы. Мен үйге барып киініп, нанымды, пішенемді жеп қайтамын. Давай, давай. Все, давай, давай, давай. Все, давай, короче. Мыналар азанмен тегі миымды ашып жіберді. Так. Сіздермен бірінші амандасып алайын. Йо, бәріңе ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен, короче, я Дулат. Я бүгінгі видеода біз көріп тұрғандарыңыздай жительдерде су бітіп қалыпты. Соны барып көмектесіп, суларын толтырып бермесек болмайды. Әйтпесе олар, короче, ренжіп қалуы мүмкін, мені ауылдан қуып жіберуі де мүмкін. Бірінші барып киімдерімізді киіп алайық, бет қолды жумадық, ё-моё. Печеньені жеп алсақ, мейлі, печенье. Ням, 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 тәттісін ай. Так, бізге не керек? Барып бірінші ключ керек бізге, ключ. Так, ой, тек киіп алайық та, так, онда қазір сандықта не бар, так, көрейінші, так. Так, все, керек заттардың бәрін алдым, барып көмек бермесек болмайды мына жительдерге ше. Так, ертең ренжіп тағы да бір жительге көмектесе алмасам, так, бәрі жительге көмектесіп тұрмын ғой мен. Мына ауылдың бүкіл қырағы жақта 2 житель, 3 житель, 10 житель ма, қанша житель бар өзі ауылда? Менімен қосқанда қанша өзі, 11 ма? Так, мына қар жауып қапты. Мына егін бәрін жинап алу керек, достар. Ё-моё, көбейіп кетті ғой. Сіздер смело, смело лайк басып отыра беріңіздер, мен смело, смело мыналарға көмектесе берейін жительдерге. Так, чё там, житель? Ішінде кішкене су бар шығар, иә? Иә, иә, бар ғой, кішкене қарап көрсек барып. Все, кәдімгі қарап көрейік. Так. Так, су аз-ақ қой, житель. Мен саған айтып тұрғаным сол ғой, енді кішкене өзің су әкелесің ба, білмеймін енді. Енді білмеймін, так, бля, оны ойлану керек. Так, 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 не істейміз, достар? Так, так, так. Житель, сенен көмек керек болып тұр. Сен бір-екі житель тауып келсей онда. Мен қазір мына жерге түсіп, ана ар жағын қазатын болсам, мен өзім шыға алмай қалайын тұрмын. Сен арқан сондай бірдеңе әкелсе, ей, житель, тыңдаса мені. Сен арқан бірдеңе әкелсейсің. Жарай ма? Все, все, онда, давай, қазір келемін. Ой, ойбай, ойбай. Ох, ё-моё, мен қайдамын? Мен үйде жатырмын ба десем, судың ішінде, ё-моё, судың ішінде жатырмын мен. Ё, сатқын житель, бағана сен екенсің ғой, еба, мен құлатқан. Есіме енді түсті, ё-моё, достар. Так, не істедім, мені итеріп жіберді ме? Әйтеуір қазір келемін деді да, мен артынан келіп итеріп жіберді ме, бәріне қалды. Так, не істейміз, достар, ё-моё. Мына жерде ешқандай су бітпеген, өздері суды алып тастаған бар, бәле. Так, достар, тұра тұрыңыздаршы. Достар, мына байқадыңыздар ма сіздер? Мен енді байқап тұрмын, ё-моё, бағана түскен кезде көзім көрмеді ма, достар? Так, мынаның ішінде не, ё-моё, изумруд, алмаз жатыр ғой, достар, аның ішінде. Так, достар, жайлап есікті ашып көрейік. Ох, ё-моё, есікті сындырып әкелу керек қой маған обязательно. Так, так, бісміллә, ешқандай тұзақ жоқ па екен? Так, свет жағып тұрып, сонда біреу тұра ма бұл жақта? Так, так, ешқандай тұзақ жоқ. Мынау камера ма, не бұл? Фонарик екен ғой. Так, ё-моё, достар, мынаны қараңыздаршы. Не деген мынаның ішінде алмаз деген, мынаның бәрін сындырып әкелсем, мен байым ғой, достар, қараңыздаршы. Қанша ыстақ, қанша изумрудтар. Мен мынаның бәрін сындырсам, ё-моё, мына жительге де негізі рахмет екен, достар. Рахмет, рахмет. Конкретно мына свет өшіріп қоймаса, қазір житель біліп қойып астына түсуі мүмкін. Бұл қалай тірі қалды? Қазір қарауы да мүмкін даже ол. Так, достар. Алдымен бізге, достар. Так, сандықтың ішінде не бар екенін білмейміз ғой, достар. Қазір мүмкін бұның ішінен, қалай айтсам болады? Ішінен бір тұзақ шығуы мүмкін. Білмейміз ғой, достар. Қазір давай ашып көрейік. Ё-моё, достар, мына қараңыздар. Қанша алмаз мына жерде. Ё-моё, достар, енді мен байымын, қараңыздаршы. Мына бәрін алуым керекпін, достар, мен алып алайын. 64 стак. Ё, бір стак, достар, бір стак, 2 стак. Ебай, достар, мына ауылда мен тез көріп кетуім керек. Әйтпесе мына жительдер менің түбіме жетеді, мені өлтірмекші бұлар, достар. Точно, өйткені қараңыздар, бекерден бекер түсірген жоқ мені бұның ішіне. Немесе маған сыйлық берген, бірақ білмеймін ғой, достар. Так, сіздер аямай аямай лайктарыңызды басып отыра беріңіздер. Так, мен не істесем болады, достар? Дала кеш батып қалған сияқты қарап тұрсам, мына жақ не екен, достар? Байқадыңыз ба? Мен енді байқап тұрмын мысалы. Бағана қазір сандықты алып болғаннан кейін қарасам, осындай бір тесік бар екен. Так, давай ашып көреміз бұнда. Мүмкін далаға шығатын, менің үйімнен шығатын бір есік шығар. Так, все. Ох, достар, ашылды. Давай енді шығып көреміз. Или, достар, бүйтеміз да. Жабып, киркамен бүкілін сындырып үйге алып кетсек. Үйге алып кетіп, ертең машинамен немесе өзім жылқымен қалаға аттанып кетсем зор болады, достар. Қаладағы ең мықты үйді мен сатып алатын сияқтымын, мына алмаздармен, изумрудтармен. Так, оны сындырды бастайық онда. Так, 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 так. Так, так. Так, достар, мынаны қараңыздар, бәрін сындырып жинап болды. Мына қараңыздар, менде қанша екен. Ё-моё, мен енді точно баймын, достар, конкретно. Так, құлағым жауырып тұрған жоқ, все нормально. Так, мынаны қараңыздаршы. Менде 2 стак алмаз, ойлаңдаршы. 2 стак, даже 3 стак алмаз. 2 стак изумруд. Именно 2 сандық. Бұл 2 сандықты жылқыма артып, қалаға сразу аттануым керек болып тұр, достар. Так, мына қоя салайық. Мына күрегім, күрек дейтін еді, не дейтін еді, ключімді алдым. Негізі ол ключ бар ғой, шынымен ол жительдер көмектесейін деп шыққам. Сөйтсем, достар, қараңыздаршы. О, мына жақта далаға шығатын жер бар екен, достар, қараңыздаршы. Бірақ ана жерде не тұр, достар, қараңыздар. Сөйтсем, мені алдап итеріп жіберіпті ғой, ё-моё. Бірақ итерген үшін рахмет, достар, қараңыздар. Так, мынаны давай сындырайық. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Дала уже кеш батып жатыр ма? Достар, мына қараңыздар, уже мен мынаның ішіне шығып боламын дегенше, бағана мен азанда түскем, уже ана житель жоқ. Так, давай тез үйге кіріп кетейін, мен ешкім көрмей тұрғанда. Так, ертең азанда егінімді алып, мен қалаға аттанамын, достар. Так. Так, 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 так. Мына бәрін салып тастайын ішіне мен, ё-моё. Так, ё-моё. Қараңыздаршы, менде не деген байлық, достар, мына қараңыздаршы, сіздер. Мына сандықтар салсақ сандықтың ішіне. Так, қарын, менің печеньем кім әкетіп қалған? 2-3 печеньем, біреуін де әкетіп қалып. Так, жеп алайық сонда. Ням, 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 тәттісін ай, достар. Свет жағып қояйық. Жоқ, свет өшіріп қояйық, әйтпесе ана біліп қоюы мүмкін жительдер. Че, дауыстар шығып жатыр. Болды, біз потихоньку ұйықтап қалайық, достар. Ал давайте, достар.